Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өзімнің айран ұйыту әдісімен бөлісетін боламын. Менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен сүтімізді жақсылап қайнатып пісіріп аламыз. Піскен сүтімізді міндетті түрде суытамыз. Саусақтарыңызбен көрген кезінде жып-жылы болу қажет. Бұл жерде мен 11 литр сүтті ұйытатын боламын. Осындай 4 банкаға барлығын құйып шығамыз. Менде осындай воронка бар. Банкаға арналған өте ыңғайлы, сүт ұйытқан кезінде де және де жазда банка жабатын кезінде сол кезде де маған өте көп көмегін тигізеді. Дәл осылай барлығына құйып шығамыз. Мына 2 банканы биоспен ұйытатын боламын, ал мына 2 банканы 20% қаймақпен ұйытатын боламын. 3 литрлік банкаға осы кішкентай кесені толтырып құямын, сол жеткілікті. Ал егерде кішкене қосамын десеңіздер, ол өз еркілеріңіз, тағы да үстіне қоссаңыздар болады. Дәл солай екінші банкаға да бір кесе айранымызды құйып шығамыз. Және де міндетті түрде жақсылап араластырамыз. Одан соң менде осындай крышкамен бетін жауып қоямыз. Мына 2 банкіге қаймақ салатын боламын. 3 литрлік банкіге үлкен 3 ас қасық қаймақ салатын боламын, ал 2 литрге 2 ас қасық қаймақ саламын. Бұны да жақсылап араластырып, крышкамен бетін жабамыз. Мен осы жерге айранымды ұйытатын боламын. Жақсылап матамен, сүлгімізбен жақсылап орап тастаймыз. 6 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. 6 сағат өтті, біздің айранымызды ашатын боламыз. Мінекей достар, біздің айранымыз ұйып әдемі болып шықты. Міндетті түрде осы 2 рецептпен дайындап көріңіздер. Қою болып шығады, және де бұны бір күнге тоңазытқыштың ішіне салып қойып, айрандарыңызды іше бересіздер. Менің осы 2 әдісім бойынша айрандарыңызды ұйытыңыздар. Айранымыз осылай болып шықты. Сіздерге аз болсын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.